Ағымдағы жылдың бірінші қаңтарынан бастап әйелдердің зейнетке шығу жасы 59 жас 6 айды құрайтын болады. Заңға сәйкес 2027 жылға дейін қазақстандық әйелдердің зейнет жасына жарты жылдан қосылып отырады. Ал ерлер үшін ештеңе өзгерген жоқ. Олар зейнет демалысына бұрынғыдай 63 жаста шығады. Минимальный размер пенсии. Ең төменгі жалақы мөлшері бұрынғы деңгейде қалады, және 42500 теңгені құрайды. Ең төменгі күнкөріс деңгейі 1500 теңгеге артып, 31183 теңгені құрайды. 2020 жылғы 1 қаңтардан бастап ынтымақты зейнетақы 7% арттырылады. Бұл ретте оның ең төменгі мөлшері 38636 теңгені құрайды. Мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі 5% ұлғаяды. Оның ең төменгі мөлшері 16830 теңгені құрайды. 2020 жылы жаңадан тағайындалған зейнетақы мөлшерін есептеу кезінде қабылданатын кірістің ең жоғары мөлшері 46 айлық есептік көрсеткіштен аспау керек деп мәлімдеп отыр Лариса Заварикина. Десе де кейбір әйелдердің зейнет жасы өзгермейді. Олардың ішінде көп балалы аналар және семей ядролық полигонында тұрған әйелдер бар. Мәселен, 5 және одан көп баланы 8 жасқа дейін тәрбиелеп өсірген аналар 53 жаста зейнетке шыға алады. Ал семей ядролық полигонының жоғары радиациялық қаупі бар аймақтарда 5 жылдан артық тұрған әйелдерге 45 жаста, ерлерге 50 жаста зейнетке шығуға рұқсат бар. Филиал жетекшісі Лариса Заварикинаның мәлімдеуінше, 2020 жылы 59 жасқа толып жатқан әйелдер зейнет жасына байланысты өтініштерді тапсыру керек. Женщины, достигшие пенсионного возраста 59 лет и 6 месяцев, это рожденные с января 1961 года по 30 июня 1961 года. 59 жастан 6 айға дейін зейнеткерлік жасқа жеткен азаматшалардың зейнетке шығу мерзімі 2020 жылдың 1 шілдесінен 31 желтоқсанына дейін жүзеге асырылады. Еске сала кетейік, 2028 жылдан бастап ерлер мен әйелдер 63 жасында зейнетке шығатын болады.